Kırgız ağayındar tabiatında serge kalğı eken ras. Köngülüne jaqpağan närsege şıdap, karap otura almaydı niyel. Sonduktan da bolar, körşimizge başşı kutaymay geled. Bileuşisi sel sır berse, halkı taylı tuyağına deyin atoylap şıga geledi de tönkerip salat. Al bul demokratiyanın anıq körnisi ekende dau jok. Kırgızlar älemge osınısmen de sıylı. Sonğı bir apta boyu, Kırgızstanın bazarlarında aykayşu boldı. Jer-jerde adamlar mitingige şıgıp jattı. Adette bazar satuşları kadimge patentpen jumıs deyit. Onun salıq tölü mekanizmi jeñil, äri tölüytin soması köp emes болса керек. Ал ел билиги патенттік жүйені тоқтатып, орнына бақылау кассалық аппарат орнату жүйесін енгізіп жатыр. Бұған сатушылар қарсы. Базар саудасы қырғыз халқының тіршілігінің үлкен бөлігін қамтитынын ескерсек, мұнда көп адам жұмыс істейді. Қырғызстанда халықтың наразылығынан қауіпті нәрсе жоқ. Сондықтан болар, президент Садыр Жапаровтың өзі үлкен сауда орындарының бірі Дордой базарына барып, халықтың үнін тыңдауына тура келді. Әрі 90'da Садыр Жапаров 55 жасқа толып отыр екен. Сол себепті Қырғызстандағы бүгінгі ахуалды айта отырып, Садыр Жапаров жайлы да сөз ете кеткенді жөн көріп отырмыз. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Қарашадан бері Қырғызстанның әр жерінде митингілер өтіп жатыр. Елдің әр қиырындағы Дордой, Ортосай, Мадина, Аламүдін, Таатан, Әзиза, Шынар, Қарасу базарларының сатушылары сол базарлардың маңында немесе қалалардың орайы келген алаңшаларында митинг өткізді. Бішкектің түбіндегі бір ғана Дордой базарын алып қарасақ, мұнда кемінде 30 мың адам сауда жасайды екен. Бұл базарды жалпы Орталық Азиядағы ең үлкен базар деп жатап. Митинг өткізіп жатқан сатушылардың талабы патент жүйесін қалдыру, ал төлемдер үшін бақылау кассалық аппараттарды пайдалану міндеттемесін алып тастау. Қырғызстан президенті Садыр Жапаров Дордой базарына барып, ондағы сатушылармен кездесті. Сатушылар өздерінің ақшаны күреп тауып жатпағанын, сондықтан бақылау кассалық аппарат жүйесін орнату туралы шешімді қайта қарау керектігін жеткізді. Садыр Жапаров халыққа бұл шараның не үшін енгізіліп жатқанын түсіндірді. Оның сөзінше, патенттік жүйе жағдайында салық төлемдерінің бір бөлігі қазынаға жетпей орта жолда қолды болып жатады. Яғни мұнда жемқорлық көп. Патент алу үшін сатушылар салық органдарына ақша төлейді. Оның бәрі салық шенеуніктерінің қалтасына кетеді. Салық органдарының қызметкерлері арасында салық түсімін ұрлау, тіпті өлген адамның атындағы салық өтемін жүргізіп отырып, өздері иемдену сияқты қылмыстар аз емес. Қырғызстан президенті бақылау кассалық аппарат жүйесін ірі саудагерлерге, яғни тауарды көтерме саудамен босататындарға бірнеше контейнерді иемденіп, оларды айына 3-5 мың долларға жалға беріп отырған меншік иелеріне енгізу көзделгенін айтты. Бұған дейін елдегі ірі жемқорлықты тізгіндеудің себебінен бюджет түсімі едәуір артқанына, соның арқасында жәрдемақылар мен зейнетақы жалақы көбейгеніне тоқталды. Енді базарларда тәртіп орнату керек. Салықтың бюджетке тікелей түсуіне жағдай жасалатынын және мұның өзгеге емес халыққа керек шара екенін түсіндірді. Сәл бірдеңе болса дереу митингіге шығасыздар. Ал сіздерді пайдаланып революция жасағысы келетін топтар бар. Керісінше сіздер бізге көмекші болыңыздар. Жол, мектеп сұрайсыздар. Оны салу үшін салықта туралық болуы керек. Бюджет түсімін жақсартуымыз қажет, деді Садыр Жапаров. Ол халық алдында ештеңені бүкпей, жалтақтамай, барды бар, жоқты жоқ деп тура сөйледі. Тіпті өзі қолындағы микрофонын сатушылардың аузына тақап, табан астында сұхбат алды. Ақша айналымында қанша қаражаты барын, қанша шығын шығарып, қанша табыс табатынын сұрады. Оған жауап берді. Арасында жауабын толық бере алмай қалған бір әйел қайта айналып соғып, сөйлеп тұрған президенттің қолындағы микрофонға қол созды. Президент оған микрофонды берді. Қызық көрініс, нағыз ашықтық, еркіндік. Не керек, Садыр Жапаров базарлардағы патент жүйесін 2024 жылдың шілдесіне дейін қалдыратын болды. Оған дейін үкіметпен және салық саласының басшыларымен ақылдасамын. Біз бәрібір бақылау кассалық аппарат жүйесін енгізуге барамыз, деді Қырғызстан президенті. Осы кездесуден кейін Қырғызстанның Кабар ақпарат агенттігі Садыр Жапаровтан сұхбат алған. Мұнда президент адамдарды митингіге итермелеп жатқан күштердің барын айтқан. Арнайы қызметте адамдарға
митингіге шығу үшін ақша төленгені жайлы мәлімет бар екен. Президент жағдай осылай кете берсе, бұл проблеманы тез шешетінін айтады. Базарларды тікелей үкіметтің басқаруына өткізіп, ревизия жасаса, мәселе бірден шешіледі дейді ол. Бірақ президент ешкімді қудалағысы келмейді. Егер қаза түссек, мүлік қаржы туралы деректің бәрі шыға келеді. Сонда осының бәріне төлеулеріне тура келеді. Мен оған дейін жеткізгім келмейді. Әзірге күштік құрылымдарды тоқтатып отырмын. Олар да біздің азаматтарымыз ғой. Оларға да мүмкіндік беруіміз керек, дейді Садыр Жапаров. Ал енді Садыр Жапаровтың жеке басына келсек, президент ретінде жаман емес деушілер көп. Ғайыптан бір төтенше күштер кедергі жасамаса, билікті ұстап тұра тұрғаны дұрыс шығар. Елінде шамасы келгенше тәртіп орнатуға тырысып жатыр. Жемқорлықты тізгіндеп, мемлекеттің қазынасын арттыруға, сыртқа тәуелді болмауға күш салуда. Халық алдында тура сөйлейтіні байқалады. Өзі жаста емес, жасамыста емес, нағыз бабындағы жасында. Екі күн бұрын 55 жасқа толды. Туған күніне орайда, басқа себеппен де, шенеуніктер тарапынан өзіне қандай да бір сыйлық берілуіне тыйым салды. Халықтың тілін тауып, елінің гүлденуіне жол ашса, неге президент болып әлі бірталай жыл отырмасқа? Келгені кеше ғана. Садыр Жапаров билікке о баста оппозициядан келді. Қудаланған, 4 жылдай шетте жүріп қайта оралған кездері де болды. Жасында дене шынықтыру институтын бітірді. Кейінірегінде заңгер мамандығын алды. Өмір баянында әргезде колхоз жұмысшысы, ұжымдық шаруашылық басшысы, мұнай компаниясының директоры, полицей, шаруа қожалығы төрағасының орынбасары сынды жұмыстарды атқарғаны көрсетілген. Сол кезеңдерде саясатқа араласқан болса керек. Себебі 2005 жылы және 2010 жылы парламент депутаттығына сайланған. Президент Құрманбек Бакиевтің кеңесшісі қызметін атқарды. Бірқатар мемлекеттік комиссиялардың құрамында болды. Ол сондай-ақ Қырғызстанның жемқорлықтың алдын алу жөніндегі ұлттық агенттігінің комиссары, мемлекеттік кадрлық қызмет жанындағы жемқорлықтың алдын алу жөніндегі агенттіктің директоры болды. 2012 жылы Құмтөр алтын кенішін мемлекетке қайтару үшін үлкен митинг ұйымдастырушы негізгі үш адамның бірі болды. Сол себепті қамалып, 1,5 жылға сотталды. Содан кейін елден кеткен еді. 2017 жылы еліне оралғанында қайтадан қамауға алынып, 11 жыл 6 айға сотталды. Оған кепілге адам алу, бұзақылық жасау және билік өкіліне күш қолдану сынды айыптар тағылған еді. Ал 2020 жылы Қырғызстанда оппозицияның жаппай қарсылық акциясы өтті. Себебі оппозиция парламент сайлауының қорытындысына қарсылық акциясына шыққан. Сол акцияның кезінде жақтастары Садыр Жапаровты қамаудан босатып алған. 2020 жылдың қарашасында Құрманбек Бакиев орнынан тайдырылды. Ал премьер-министр Садыр Жапаров президент міндетін уақытша 3 ай атқарды. Содан кейін 2021 жылдың қаңтарында өткен президент сайлауында жеңіске жетті. Бүгінде ол отбасылы, 3 баланың әкесі. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.